Сондай аяз болатын кезде, мектеп кезде, әсіресе кешкісін мектепке ертеңіне дайындалмай сабаққа, ертеңі ауыр күн бақылау жұмысы болатынын білеп деген сияқты, сенен ертең апайың сұрап қалатынын болжап тұрып бір қорқынышпен, ертең күн суық болатын сияқты, ертең мектепке мен бармаймын деп, мама, антетем, ертең күн суық болады, бармай қойшы деп, алдын ала сұранып тұратын кездер болады, осы уақыттан, иә, шынымен солай айтты ма деген сияқты, иә, деп тұрып әйтеуір баласың ғой ол кезде. Ішім бүтіп ауырыватыр деп ше. Менде көп болатын ондай. Жүрегім ауырыватыр деп ішім ұстайтын кезде ма? Иә, сол бала кездер өте тәтті, бала тілі бал дейді. Балалар егер өтірік айтса, онымен қалай жұмыс істеу керек? Ал не үшін және қандай жағдайда бала өтірік айтады және оның өтірік айтқанын қалай білеміз? Ғалияның сюжетінен де біз қазір білеміз. Көрейік. Ғалымдарының айтуынша, бала 4 жастан бастап өтірік айтуды үйренеді екен. Ол бала дамуының ең маңызды сәті. Мамандардың пайымы қаншалықты рас екенін білу үшін, бізге жалған айтуды анықтайтын құрылғы керек. Ал, кеттік! Ау, есімің кім? Қуаныш Айлин. Абдурахман. Есім Айзере Талғат қызы. Айынсың ғой, я? Тек шындықты айт. Сен балабақшада өтірік ұйықтаған кезің болды ма? Дұрыс айтып жатыр екенсің. Сабақтан екі алған кезің болды ма? Жоқ. Сабақтан екі алып, оны беске түзеткен кезің болды ма? Болды, иә? Дұрыс екен. Анаң оны біліп қойды ма? Ұрысты ма анаң? Таяқ жедің ба? Жақсы, дұрыс екен. Әзілдегенді ұнатасың ба? Жоқ. Өтірікті көп айтасың ба? Иә. Абдурахман, мынау сенің атаң ба? Абдурахман, мынау сенің атаң ба? Үй жануар бар ма үйде, Айлин? Жоқ. Тәтем мүмкін. Беске бесті қосса неше? 10. 9. Сабақтан қаштың ба? Жоқ. Ата-анаң саған ұрысқан ба қатты? Иә. Не үшін ұрысқан? Мен жатқан үшін. Таңертең мектепке ұйықтап қаласың, иә? Даниярдан қорқып отырсың ба? Даниярдан қорқып отырсың ба? Жақсы. Мына кітапты оқыдың ба? Жоқ. Оқыдың ба? Иә. Не туралы? Өл туралы, киім туралы.